үйден шығып қайта оралмады. Осылай деп жақынын іздеп, жарқұлаға жастыққа тимей жүргендер қатары көбейіп барады. 2000-нан астам адам хабар ошарсыз кеткен, жалпы 10 000 адам іздеуде жүр. Айдың күннің аманда адамдар қайда жоғалады? Табылғандары бар ма? Сүндет Оралбек жауаптылардан сұрады. Қостанай облысында 4 жыл бұрын жоғалған Руслан Жұбанышевтан әлі хабар жоқ. 17 жасында іс-түссіз кеткен бозбаланы ата-анасы, ағайыны әлі күнге дейін іздеп жүр. Оны соңғы рет Ильяс Омаров ауылындағы көл жағасында көрген. Достарымен бірге балық аулауға барған колледж шәкіртінің содан бері қайда кеткені белгісіз. Көл жағасынан ізім ғайым болған жасөспірімді 500 000-ға жуық адам іздестірген еді. Ал туған туыстары құлдықта болуы мүмкін деген болжам айтады. Біз үміттенеміз, что біз табамыз, біз іздейміз оны. Бірнеше бақсы бізде болды, экстрасенс болды. Енді білмейміз, бәрі біреу солай айтады, біреу осылай айтады. Ну, біз тағы да айтам, біз үміттенеміз, что келеді үйге. Ал Орал қаласының тұрғыны Аслан Бәуеновты туыстары 2019 жылдан бері іздестіріп жатыр. Арақ пен темекі секілді зиянды әдеттен аулақ жігіт сол кезде қалалық сотта жұмыс істеген. Кейін ауыл жақтан шаруа қожалығын ашам деп шығып кеткен ол үйіне оралмапты. Ұлының бір дерегі шығып қалар деген үміт жетегіндегі әкесі тіпті Ресейді шарлап көршілес облыстарға сұрау салған, бірақ нәтиже жоқ. Шарасыз туыстары Асланның хабарын айтқан жандарға 1 миллион теңге сыйақы бермекші. Із-түссіз жоғалғандарды іздеу жұмыстарына еріктілер де белсенді атсалысады. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысы бойынша жақындарын жоғалтқандардан 38 өтініш түссе, соның басым бөлігінде осы волонтерлар көмектескен. Наши волонтеры прям находили. Қаңтар айында біз 4 адамды табуға көмектестік. Күннің суықтығына қарамастан жеке үйлерді, ғимараттарды аралап, адасқан адамды тез арада іздеуге тырысамыз. Кейін халықтың ризашылығын естігенде, бұл жұмыстың шын мәнінде адал, сауабы мол екенін түсінеміз. Елімізде 2098 адам іс-түссіз кеткен, оның 1572-сі үйінен шығып қайта оралмаған, ал 73-і автокөлікпен кеткеннен кері қайрылмаған, 38 адам жұмыстан кейін үйіне жетпеген. Жоғалғандардың көбі Алматы қаласында тіркелген, 278 адам, Қарағандыда 217, Павлодарда 170, Алматы облысында 152 адам хабар ошарсыз кеткен. Тәртіп сақшылары көбіне өздері туралы мәлімет жеткізе алмайтын, тұрғылықты жерін ұмытып қалатын егде жастағы немесе психологиялық ауытқуы бар адамдар жиі іс-түссіз кететінін айтады. Мұндай кісілер бір рет қана емес, бірнеше рет жоғалып кетуі мүмкін. Полицейлер жыл басынан бері хабарсыз кеткен 600-ге жуық адамды отбасымен қауыштырды. Жоғалып іздеуде жүрген 2258 адам былтыр 1500-ден астам анықталды. Жоғалған адамды табу үшін полиция арнайы технологияларды қолданып, іздеу іс-шараларын жүргізіп, барлық маршрутты бақылауға алады. Бұдан бөлек полицейлер тергеу мен соттан жалтарған 2378 адамды іздеуде. Олардың көбі негізінен 31 мен 40 жас аралығындағы ер адамдар. Басым бөлігі алаяқтық, ұрлық және адам өлтіру дерегі бойынша іздестіріліп жатыр. Сүндет Оралбек, Еркін Карин, Заңғар Санай, Астана Таймс.